асықпын. Асық қазақ халқының ең көне әрі сүйікті ұлттық ойыншықтарының бірі. Шіркін, мен де солай асықпен ойнасам ғой. Шаталыңыз Зене. Бақытты бол балам. Керемет қазақ, сен қайда келдің? Келе ғой құлыным, сен ата-бабаңның жұртына келдің, ата-бабаңның киіз үйіне келдің. Ал келінім, құдайы қонаққа ағарғаннан құй. Ал балам ағарған іш. Балам сен қайдан келдің? Болашақтан келдім. Сен Нұрислам. Әже, асық деген бар екен ғой. Мен ойнағым келеді. Ой балам, жарайсың. Ежелден балдар, қазақтың балдары асық ойнаған. Келінжан, менің жинап қойған асығым бар еді ғой немерелеріме. Қоржынды алшы. Келінжан, ана қой бағып жүрген тазша баланы шақыршы. Сосын ана ауылдың балдарын жинап келсін, Нұрисламмен асық ойнасын. Ассалаумағалейкум әже. Амансың ба тазша бала? Қош келдің. Келіңдер, төлетіңдер. Мен ауылға болашақтан құтты қонақ келді деп естіп соны қасымдағы достарымды жинап келе жатырған жайым бар. Келіңдер балаларым, келінжан ағарғаннан құй балаларға бізге болашақтан Нұрислам батыр келіпті. Асық ойнауды үйретесіңдер ме? Иә, асық ойнауды біздің жігіттер қатырады ғой. Біз мына болашақтан келген Нұрисламға керемет бір қазақтың ұлттық ойыны ханталапайды үйреткелі отырмыз, иә балалар? Иә. Ойнағыларың келе ме ханталапай? Ал ендеше балаларым, мен атаңның қоржынына асық жинап қойдым. Ал кәне ханталапай ойнайсыңдар ма? Балалар, біздің ханталапай ойынымыздың ережесі қазір мен сендерге осы асықтарды жерге шашамын. Сол кезде кімге осы қызыл хан асық түсті, сол ойынды бірінші бастайды балалар. Талапай ау талапай, табылды ойын алақан! Хан асығы кімге түсті екен? Көрейікші. Міне Муслимге түсіпті қызыл асық хан асығы. Ендеше бұл ойынды бірінші Муслим бастайтын болады. Ал ендеше балалар, біз қазір ханталапай ойынын бастаймыз. Бізде ханталапай ойын Муслим бастайды. Жарайсыз. Келе ғой ендеше Нұрислам, сен атып көр. Менде 5 асық, менде 4 асық, менде 2 асық. Ал енді балалар, жарайсыңдар. Ендеше біздің Нұрисламға ауылымызды көрсетейік, аралап жүріп асық ойнайық балалар.